Армысыздар ардақты ағайын, қадірменді көрермендер, футзалдан Қазақстан чемпионаты назарларыңызға Шучин қаласы жақсы спорт кешенінен тікелей трансляция таратып отырмыз. Атырау және Жетісу командалары арасындағы матч. Атырау командасы бұл 8-ші тур, Атырау командасы 7-ші турды өткізіп жіберген болатын. Ал 6-ші тур барысында Атырау командасы Қайратпен кездесіп, 3-3 есебімен тең ойнаған болатын. Атырау внезапно забивает, ну и давайте посмотрим на повторе, как же это все-таки случилось. Действительно, не сумели мы разглядеть этот эпизод с голом Эрика Данилу. Ну и Расул Абдулманапулын шыққан көріп отырмыз. Атыраудың тамаша шабуылы және есеп 2-0. Қадырмен көрермендер, Ажмухан Жұмахмет қазір көзге түскенін көріп отырмыз. Дәл осы жерде қателесті және Ажмухан бұл қателікті тамаша пайдаланды. Фарух шыққан екен. Серік Жаманқұлов бекет және есеп қысқарды. Стремительная атака Жетісу. Ну и здесь практически весь гол сделал бекет. Фарух здорово прорвался. Ну и что? Эвертон. Удар. 3-1. 3-1. Эвертон өзінің 8-ші голын соғып отыр биылғы маусымдағы. Ну и становится лучшим бомбардиром чемпионата на данный момент. И свисток. Свисток об окончании первой половины встречи. Вот это хорошая возможность. Удар. И действительно, Динмухамед Сулейменов сокращает отставание. 2-1. За 2 минуты Жетісу один гол отыграл. 2-3. Қадырмен көрермендер. Өте белсенді екен бағана. Үзіліс кезінде де айтқан едім. Жомарттың мүмкіндігі. Тамаша пас. Және 4-2. Қадырмен көрермендер. Ну и смотрим на повторе, как развивалась эта атака. Здорово сыграл в подыгрыш Токаев. Ну, здесь на двоих, а не с Байзаковым. Сулейменов. Және. Қазір Жаманқұлов өз дегеніне жетті. Действительно, так и случилось. Ну и вот, Валиханта говорил, что эти два игрока определяющие в составе Жетісу. И они же организовали третий забитый мяч. Қадырмен көрермендер, осылайша матч аяқталды.